Бүгін еліміздің барлық мектебінде терроризмге қарсы оқу жаттығы өтті. Бұл шара Ақтауда да ұйымдастырылды. Жаттығу аясында қаладағы нөмірі 17-ші орта мектеп пен IT-лицейдің төтенше жағдайдағы дайындығы тексерілді. Алдымен ұйымдастырушылар мектеп ұжымына брифинг өткізді. Жиын барысында мамандар мұғалімдер мен оқушыларға эвакуациялауға бағытталған сақтық шараларын еске салды. Атап айтқанда, күдікті заттар мен немесе өрт анықталған жағдайда әрекет ету жолдарын түсіндірді. Сонымен қатар турникеттер мен бейне бақылау камераларының жұмысы тексерілді. Бұл оқу жаттығудың мақсаты мектеп ғимараттарында немесе оның айналасында қандай да бір қауіпті күдікті заттар табылған жағдайда қандай іс-қимыл жасау керек, қандай іс-әрекеттер жасау керек жөнінде аталған жаттығу өз деңгейінде жақсы өтуде. Мектеп директорының айтуынша, профилактикалық шаралар білім ошағында 90 сайын өткізіліп тұрады. Сондықтан оқушылар мен ұстаздар үшін бұл әрекеттер таңсық емес. Такие мероприятия мы часто проводим совместно с пожарными. Мұндай шараларды өрт сөндірушілермен, құқық қорғау органдарымен жиі өткізіп тұрамыз. Біз кез келген төтенше жағдайда балалардың түрбелеңсіз көшеге шығуына жағдай жасаймыз. Міне бүгін соны тағы бір мәрте қайталап жатырмыз. Өйткені қауіпсіздік қашанда басты орында. Оқу жаттығуды жүргізудегі мақсат білім ұйымдарындағы техникалық құралдардың тұрақты жұмыс істеуін бақылау, сондай қауіп төнген жағдайда оқушылар мен мұғалімдердің жедел әрі дұрыс әрекет етуін қадағалау. Рансай Оразбай, Ақсындар Табылды, Надыржан Спандияр, Дидар.